Қазақстан, Азия мен Европаны жалғайтын дәліз. Енді шалғай жатқан нарықтарды байланыстыру үшін бір тұтас көліктік логистика құру қажет. Бұл мәселе бүгін Астанада өткен Еуразияның көліктік дәліздері ынтымақтастықтың жаңа жолдары тақырыбына арналған халықаралық конференцияда талқыланды. Қазақстан, Ресей, Қытай, Әзербайжан, Иран, Түркия, Қырғызстан елдері мен Еуропалық одақ сарапшыларынан басын қосқан жиында заманауи көліктік желілердің экономикалық тиімділігі де сөз болды. Келген бизнес геосаяси жағдайы тұрақты елдерде дамыт. Яғни Қазақстанның жермен тасымалданатын тауарға қауып жоқ. Қазақстандағы экономикалық бағдарламалардың басым бөлігі жолдармен оның төңірегіндегі инфраструктураны дамытуға арналған. Соңға салынған Түркіменстан, Иран, Қазақстан темір жолы және Евро-Батыс Қытай автомагистралы осының дәлелі. Қазақстан большой потенциал. Қазақстанның логистикалық тасымалдау саласындағы потенциалы өте жоғары. Біріншіден елдің ішкі жағдайы тұрақты, екіншіден экономикасы дамып келеді. Бүгінгідей шаралар ынтымақтастықтың дамуына септігі тигізері сөзсіз.